Ассалам алейкум, оқушылар. Біз бүгін сілерменен 8-ші класс экономикалық социалық география спәнінен 5-ші, 6-ші параграф тема. Узбекистанның тәбей шараяты, тәбей байлықлары, тәбей шараят, тәбей байлықлардың мүлі экономикадағы Ахмет хаққында білім аламыз. Өзбекстан республикасының жер бетінің дүзіліші жүді өзгеше. Соған байланыслы табиаты, оның байлықлы, байлықлары да хар түрлі. Өзбекстан аймағының 78-17% текстіклер, таулар елейтіғын еді. Оқушылар, таби шараят, таби байлықлардан несі менен парқыланады. Біз бұны біліп аламыз қолайлы табиғи шарайат өндіріс нәтижелігінің ахметлі табиғи факторы болып есапланады. табиғи шарайат әсіресе ауыл қожалығы пайдалы қазымалар, қазып шығару һәм транспорт әрекетінде айқын көрінеді тау рельефі шор жерлер шөллер тақырлар жыралар аймақты қожалық сипатында өздестіруде қиынластырады құрғақшылық жылларында дария сулары азайып егінлерді суменен тәмелу қиын болады бірақ ілім һәм техниканың rivojлануы себеплі өндірістің табиғи шариатқа байланысылығы жең келінбекте. қазіргі уақытта инсанның табиғатқа тәсірі күшейіп бармақта табиғи байлықлар табиғи шариаттан парықланып, өндіріске тікелей байланыслы яғни шикізат һәм энергетика базасын құрайды ең ақметлісі табиғи байлықларының бірі бұл жер асты байлықтары минерал ресурслар олардан біз санатта қожалыққа қызмет көрсетуде кең пайдаланады өзбекстан үлкен жер асты байлықтарына ие мамлекет болып hiсoпланады бірақ мемлекет экономикасының шикізатқа һәм жанылғыға болған талабы тоқтаусыз күшейіп бармақта қазіргі уақытта табиғи байлықтардың жартысы дерлік пайдаланылмайды сондай болса да табиғи байлықтар қорының тежеулі пайдалануымыз зәрі. себебі жер асты байлықтары таусылатұғын һәм қайта тікіленбейтұғын байлық есапланады кітабымыздың бесінші суретінде көрсетілген ә, табиғи байлықтарды қайсы мақсетте іслетілуі һәм таби байлықтардың түрлері мен танысамыз Таби байлықтар екі түрге бөлінеді Таусылатығын байлықтар һәм таусылмайтұғын байлықтар ал өз кезегінде таусылатұғын байлықтар қайта тікленбейтұғын һәм тікленетұғын байлықтарға бөлінеді қайта тікленбейтұғын байлықтарға жанылғы рудалы рудалы емес пайдалы қазылмалар ал тікленетұғын байлықтарға су хауа өнімдар топырақ өсімдіктер хайуанат дүниесі гидроэнергетика тараулар кіреді ал енді таусылмайтұғын байлықларға бұл құяш энергиясы самал энергиясы агро климаттық энергия енді біз бұларды қайсы мақсетте пайдаланамыз қарайтұғын болсақ құяш энергиясы самал энергиясы бұлар электроэнергетика санатымен байланысады ал қалған басқа да жанылғы рудалы рудалы емес пайдалы қазымалар санатта ауыл қожалығында һәм көп мақсетлерде пайдаланады. қайта тікленбейтін байлықларды біз ақылға муапық пайдалануымыз керек соның да төмендегі менен танысамыз бірінші кәнлерден қазылмаларды толық қазып алу қоршаған орталықтың бұзылуына жол қоймау барлық қымбат бағалы затлардан комплекслі толық пайдалану геологиялық зертлеу жұмыстарын ізбе ізлікпенен дауам еттіру. өнім бірлігіне жұмсалатұғын шикізат әм жанылғыны үнемлейтұғын техника һәм технологияны қоллап қуатлау ең ахметлі табиғи байлықлардың бірі бұл су ауыл қожалығында көп мұқдарда су іслетіледі тек ауыл қожалығында емес санат карханалар көп су талап етіледі карханалар ең үлкен қалалар тұрғынлары пайдаланатын судан көбірек суды ішіп қоймақта су қайта тікіленетұғын табиғи байлық ауыл қожалығында пайдаланатын өнімдар топырақ жер тұрғынлардың тіршілік үшін керек өсімдік хайуанат дүниесі сондағы күнделікті тұрмыста пайдаланатын балық түрлері жабайы айуандар инсанның тіршілігі үшін керек Өсемлек, Хауа бұл таусылатығын, қайта тікленетұғuн табиғи байлық Өзбекстанның ташкент ферғана науаи сияқлы қалаларында айрым санат районлар аймағында хауа құрамындағы кислород тұрғыларының талабына жауап бере алмайады. себебі кислородтың дерегі болған өсімліклер онлаған жылда тікленеді өнімдар топырақ болса онынан да әсте тікленеді өлкеміздің аймағы ауыл қожалық өнімдерін жетістіру үшін қолайлы климат шариятына ие біз агроклиматтық байлығы таусылмайтығын табиғи байлық есаптанады мемлекетіміз аймағы таусылмайтын құяш энергиясы байлығына ие құяш энергиясы таусылмайтын табиғи байлық есапланады құяштан келіп тұрған жылылықты электр энергиясына айналдырудың келешегі juda үлкен. Ә, Өзбекстан республикасы аймағы табиғи жарияты қожалықтағы ақметіне қарап біздер төрт поясқа бөліп алымыз мүмкін бірінші өзбекстанда теңіз қадінен 400 метрге шекемгі болған аймақларды біз шөл зонасы деп атаймыз ә, бұл жерлерде жайлау шаруашылығында пайдалынады, бірақ шөлдің азықлық байлығы жүда көп бір қойды бағу үшін екі үш гектар отлақ жер талап етіледі сол себептен өзбекстан шөллерінде 10 миллионға шекем қой бақса болады бірақ шөлдердің өнімдарлығы хәр гектар есабына суғарылып егілетін жерлердегіден жүз есе аз шөл зонасында нефт, газ сера алтын сияқлы минерал байлықларының қорлары анықланған солардан газ қоры 2 триллион метр кубтан асады сұрхандария алабында құмда фосфорит канлері бар сера натрий хам, магний дұз каньлері химия санатының ахметлі шикізаты болып табылады қиыршықтас құм сияқты құрыс шикізаты да жүрі көп ұшырасады республикамыздың теңіз қадынен 400-1200 метрге шекемгі екі деп болған аймақтарын біз адыр зонасы деп атаймыз адыр зонасы климаты шөл климатына қарағанда бір қанша жөңкілі болады өсімдіктің түрі жүдә көп һәм тығыз өскен топырағы шіріндіге бай екі төрт процент мұғдарында бұл жерлерден текарнан суғарып егілетұғын теңіз қадынен мың метрден биік жерлерінде суғармайтын диханшылық орын алған адырлар диханшылық үшін ең қолайлы жер бұлғалықтан адамлар айымнен сол жерлерде ауыл қожалығыменен шығылана беріп оның жер бетіндегі өсімдік һәм хайуанат дүниесін өзгертіріп жіберген тау зонасы өзбекстанда адырлардан бәлен болған жерлерде яғни теңіз қадынен мың 2800 метрге шекемгі болған аймақты өз ішіне алады тауларда жаз салыстырмалы қысқа жауын шашын көп болады топырағы жүр, жүдә шіріндіге бай болады тауларда бетаға ревен зіре тау жалпызы жоғарғы бөлімдерінде шиповник барбарис дүкшөп, сияқлы пыталқылар оннан да жоғарыда бадам фисташка долана зерен күлен алма ғоза алмұрт алша сияқты меуелі, меуелі тереклердің жабайы түрлері өседі тау зонасының шыпалы климаты һәм теңі тайы жоқ гөзал табиғатынан дем алуда пайдаланамыз биік таулардың жанбауырларында пәс таулардың жоғарысында жайлау зонасы жайласқан жайлау зонасында жыл дауамында көбінесе ауа суық жер бетін қар қаплайды жаз қысқа болып жауын көп жауады жайлаудың қолайлы жерлерінен шаруашылықта біз пайдаланамыз су байлықлары. өзбекстан ауыл қожалығы санаты тұрғыларын суменен тәмелеуде таулардағы қарлар текарғы су дерегі қызметін өтейді Үлкеміздегі дариялардың дерлік хаммесі таулардан басланады. дариялардағы жыллық судың 70 тоқсан бес проценті үш төрт ай айларына һәм жаздың басына тура келеді дарияларымыз суғарудан тысқары электр энергиясы дерегі сыпатында да үлкен ахметке ие қазіргі уақытта дарияларға құрылған гэслерден жылына 5 миллиард киловатт сағат электр энергиясы алынбақта өзбекстан шариатында жасалма су сақтағышын құру мақсетінде дарияны бөгетпенен тосу себепті біротала гидроэлектрстанция құру мкнан пайдаланылмақта өзбекстанның жер байлықтарының ұлыма майданы 44,4 миллион гектарды құрайды бұның дерлік ярымы ауыл қожалығына тиісілі майдалар үлкеміз үлкен жер майданына е болса да оннан ақылға муапық пайдалануымыз керек болмаса жерлер шорлыққа жарлыққа һәм шөлге айналуы мүмкін дренажлар қазып жер асты суларын қашыру уақты-уақты уақытымен топырақты жуып тұру алмаслап егуге e'tibor беру siyaqli мелиорация һәм агротехникалық lәjlar жерден дұрыс пайдаланудың амиетлі жо'лlары есапланады. міне оқушылар, біз бүгін Өзбекстанның табиғи шараяты табиғи байлықлары, табиғи шарияты һәм табиғи байлықлардың мүлі экономикады ахмет ақында білім алдық сізлер дәптерлеріңізге бесінші кестедегі суретті салып аласылар. Хам, hәr біріңіз контур картаға өзбекстанда жайласқан дариялар жер асты пайдалы қазымалардың түсіресіз келесі сабақта көрсікенше, қош сау саламат болын.